Ниет. Жеңді түріп, екі қолды шынтаққа дейін сыбанып, Бисмиллахир-рахманир-рахим деп, дәрет алуға іштей ниет етеді. Қолды жуу. Қолды білезікке дейін саусақтардың арасын салалап жуу. Егер саусақта сақина, жүзік болса, оның астына да су жету керек. Ауызды шаю. Оң қолмен 3 рет су алынып, ауыз шайылады. Мұрынды шаю. 3 рет оң қолмен мұрынға су тартылып, сол қолмен сіңбіріледі. Бетті жуу. Тігінен маңдайдағы шаш басталатын жер мен иек арасы, көлденеңінен екі құлақтың сырғалығы арасы 3 мәрте жуылады. Оң қолды жуу. Оң қол шынтақпен қосыла 3 рет жуылады. Сол қолды жуу. Сол қол шынтақпен қосыла 3 рет жуылады. Басқа мәсіх тарту. Шынашақпен бірге 3 саусақ ұшпа-ұш келтіріліп, маңдайынан желкеге дейін осы 3 саусақтың ішімен қаптама мәсіх жасалады. Құлаққа мәсіх тарту. Сұқ саусақпен құлақтың ішіне, бас бармақпен құлақтың сыртына мәсіх тартылады. Мойынға мәсіх тарту. Екі қолдың сыртымен мойынға мәсіх тартылады. Аяқты жуу. Оң аяқтан бастап, саусақтарының арасын тобықтарымен бірге 3 мәрте жуады. Осылайша сол аяқты да жуады. Әсіресе өкше мен тобықтардың жуылуын мұқият қадағалау қажет. Қолды қайта шайып, дәретін тамамдайды.